Алдын сабагымызда HTML'дын курулуму менен жалпы беттик таанышып өттүк. Калай жазууду барлыгын үйрөндүк. Ал сонда HTML дегенimiz не дегенде, HTML дегенimiz веб беттерине арналган markup language дейт. Ягъни белгилүү тили. HTML аркылуу сиз өзүңүздүн жекелик сайтыңызды жасай аласыз. Yani HTML'ın толук аты Hypertext Markup Language. Бул жогору даражалы текст белгилөө тили. HTML веб беттеринин курулумун белгилейди. Одан кийин көптөгөн элементтер болот. Одан элементтер браузерге осо биздин жазган мазмунду калай көрсөтүүдү белгилейди жана элементтерimiz со тактерден куралады. Одан кийин HTML тактердин ичинде осо браузер торшолгучтар тек гана мазмунун көрсөтөдү. Мазмунун сол сонун барлыгын көрсөтүп береди. Ал осо тактери көрүнбөй турат. Ягъни алдында жазганыбызды көрөйк. Мынау болатын. Мында. Булай ачсак да болот буну. Shift басып туруп, ана тышканның, яғни маустың оң жағын басамыз. PowerShell деген бар міне. Осы арадан ашу. Содан кейін VS Code-ді қысқаша Code деп жазамыз. Содан кейін жаңа міне desktop'tan açkandan giyin desktop'tağı sol folder'dan kujat kaldasının atın jazsaq, osu kujat kaldasın VS Code özün içine keltirip açıp beret. Osulay aşıp alğa bolat. Yani biz mına oksap HTML'ın kurulumun jazdık. Ал тек бунда бизге көрүнгөндөрү мине мазмундар гана. Ал басқана ішіндегі біз жазған мына тактер бірақ көрүнгөн жоқ еш қашан. Бұл бізде қана мынаны жазу арқылы осы браузерге осының HTML құжат екенін, ең жаңа нұсқасы екендігін білдіру үшін ғана. Ал енді мысалы lang ендік қойдық. Бұл деген тілі ағылшынша деген сөз немесе артына бүйтіп жазуға да болады. US деп үлкен жазумен Американың ағылшыншасы деп. Не болмаса қазақшаны бұлай жазады. Қазақстанды бұлай жазады. Өзтіп жазсақ та болады. Не болмаса Чунго China осылай жазуға да болады. Но Чунго дегенді білдіреді. Ал но Чунго. Қайтадан өзгертіп қояды. Қазақ. Қазақстан. Мен жерден F12-ні басамыз. Мынаны көреміз. Не бізге көрінгені. Тек ішіндегі мазмұндары. Ал мына жердегі тактер, яғни элементтер ешқайсысы көрінген жоқ. Мына P, H1, Body деген, Head дегендердің title. Мынадар көрүнгөн жок, тек ичиндеги мине бирөө жазган мазмундарыбыз гана көрүнүп тур. Мында. Осуну көрүү үчүн колдонулады. Ал энди HTML'дин элементтери менен таансайк. Ар кандай элемент осундай форма менен жазылат. Биринчи tag, мына екі жақшаның арасындағыны tag аты дейді. Tag name басталады, аяқталады. Аяқталғанда алдына slash қойлады. Ортасында өзіміздің мазмұн
контентimiz жазамыз. Басталады, аяқталады. Міне, H1 деген тег болса. Ал тағы бір кейбіреулер бар. Тек қана өзі ғана жазылады, міне. Мысалы, image деген, мынау сурет. Суретті көрсету үшін осылай жазылады, және аяқтаған кезде өздігінен аяқталып кетеді. Ал тағы бір элементтер бар. Өте аз санды. Тек қана осылай жабылады. Бірақ негіз бұның барлығын былай жапқан дұрыс. Былай жазсақ та тани береді браузер. Тәктер жалпы осылай жазылады. Мында. Мысалы, headline дейді. Тақырыптарды жазайық. Тақырып жалпы алтыға бөлінеді. H1, H2, H3, H4, H5, H6. 6 түрлі тақырып бар. Body-дің ішіне, бәрін body-дің ішіне жазамыз. Не жазсақ та? Мен жерге сәлем. Мен H1 деп жазайын. Осыны көшіріп алайық. Мен H2. Анаған мен H3. H4. 5. 6. 6 түрлі болады. Headline, яғни тақырыптар. Жаңалайық. Біз about-тың ішіне жазып жатпыз. Сөзсіз алдымен about-ты ашуымыз керек. Мында. 6 түрлі тақырып осылай жазылады. Одан кейін P деген бар. Бұны айтып өткеніміз параграф, яғни абзац. Мен абзац. Мында былай көрінеді. Ұзынырақ абзац жазып көрейік. Мында абзац негізі осылай болады. Телефонда да көруімізге болады. Мынаны бассақ, міне мынау компьютер. Тағы бір бассақ, телефон. Мында телефонда осылай көрінеді. Мына жерден телефонның нұсқаларын көруімізге болады. Мысалы, Galaxy S5, Moto G4 дейді. iPad-тан көруімізге де болады. iPhone X-тан көруімізге де болады. Және 6-7-8 Plus-ы бар. Тағы міне біреу iPad-тың Pro-сы бар деген сияқты. H1-ден H6-ға деген тақырып, оны білдік, P деген параграф болды. Абзац, яғни. Енді A-мен танысайық. A деген бір жалғаным. Яғни, біз әзір about бетінде тұрмыз. Енді оны тағы бір бетке жалғауымызға болады. Яғни, индекс HTML-ға барайық деп. Міне жерге үлкен тақырыпқа
Мен about деп жазып қояйық. Ал енді индекске мен индекс деп жазып қояйық. Содан енді жерде about-ты керек. About мынаның ішіне тағы жазамыз. Индекс бетіне бару деп жазайық. Содан мен қарайық. Мында. Мына бір жалғаным болып түсет. Басып басақ міне, индекс бетіне кетіп қалды. Міне. Жаңы қарасаңыздар. Міне. CDSK-дағы user desktop сайт, соның ішіндегі about деген беттен басып қалған кезде міне индекс бетіне барып отыр. Бұл жалғаным. Ал енді тағы image, button, list дегендер бар. Image деген сурет. Ол үшін бір сурет актілейік. Міне жерге жаңадан бір folder құжат қалтасын құрамыз. Яғни олдыңнан ішіне де құрылады деген сөз. Мысалы суреттер image істеп қойық. Суреттердің ішіне бір сурет әкелейік. Қайсы сурет жақсы дегенде мына суретті әкелейік. Бүйтіп әкеп қойсақ болады. Немесе ананың ішіне апарсаңыздар да болады. Жауып қояйық. Содан кейін сурет. Bunu жаңа межіс межістің ішіндегі осы сурет болатын. Мында межіс соның ішіндегі міне 271-ден басталған 278 0 сызықша 1 JPG осындай сурет. SRC дегенге адресін жазамыз. Ал image деген былай аяқталу керек бағана қатыс бойынша. Бұл индекс емес, about-та. About. Мында сурет келді. H1 H2, H3, H4, H5, 6 және параграф абзацыз одан кейін сурет кеп тұр. Енді button деген нәрсе бар. Оны индекс бетіне жазайық. Бұл бір батырманы бейнелейді. Мен button деп жазайын. Индекс беті міне шықты. Мен баттын дейді. Бұл бірдеңені басу немесе бірдеңкені тапсырған кезде бұны JavaScript-ке барған кезде көп үйренеміз. Мысалы мен басып қалған кезде сәтті болды деген нәрсені жазу үшін JS өткен кезде былай жазамыз. Функция құрамыз. Сәтті болуды көрсету деп қояйық. Содан көрсетеміз. Сәтті болды. Содан кейін мынаған байлаймыз. Сөзін жаңалап көрейік. Міне, сәтті болды деп тұр. Сәтті болды. Ал енді
Баттанды айттык. Межді айттык. Енді PR-ді айтайық. Бұл line break деп қояды. Жол алмастыру. Одан ол бұл бос элементке жатады. Элементтер бірнеше түрлі болады. Бұл бос элемент деп аталады. Яғни ешқандай мәнісі жоқ, бірақ жол алмастырады. Мысалы, мына P-дің ішіндегі параграф абзацты қарасақ, бәрі бір жерде жазылып тұр. Ал енді P-дің бір ерекшелігі, мен жерін бүйтіп тастасаңыз, мен жерін бүйтіп мынаны былай қылып тастасаңыз, былай қылып тастасаңыз да өзгермейді. Міне, бірыңғай болып тұрып алады. Ал енді бұның артына жаңағы BR дегенді жазсаңыз, міне, жол алмастырғаныңызды білдіріп көрсетіп тұрады. Оны көшіріп алып мына жерлерге шаптапсақ, міне, жаңаректе басқа сөз көрген жоқ, жазбай тұрғанда міне. Енді жазып болғаннан кейін бассақ, міне, барлығы жол алмасып қалды. Бұл бос элемент, жол алмастыру қолданылады көбінде. Одан кейін лист дейді. Бұл тізбек, тізімдік. Тізімдіктерді көрейік. Осы жерге баттының астына жаза берейік. Мына жерге де жаңа жол алмастыру жазып қояйық. Баттының астына листтерді былай жазамыз. UL деген бұл ретсіз тізімдік. Яғни сан цифр жоқ, ретсіз қоя беруге болады. Мысалы, мен 1, мен 2, мен 3, мен 4 деген сияқты. Қалай шығатынын қарап көрейік, міне. No list. Тізімдік, яғни Word-дағы мен ұқсас. Word-да да осындайлар бар ғой. Word болсын, PPT болсын, ішінде бәрінің ішінде осындай бар. Бұл листті, яғни тізімдікті көрсетеді. Тізімдіктен кейін тағы бір тізімдік бар. Бұл ретті тізімдік. Мен ретті тізім бір дейік. Екіншісі, үшіншісі, төртіншісі. Сөзсіз сақтап отырамыз. Контролға әсті бассаңыз сақталады. Немесе файл Save деген басасыз. Міне жерде жазылып тұр. Мына keyboard-тың сол жағасында control бар. Және әріп тақтасындағы S деген жазумен қосып бассаңыз сақталады. Жаңағыда міне алдында төш бір нүктемен ғана list екенін білдірген. Ал енді жаңалап көрейік. Анада мына жерде ред тәртібі болады барлығының. Міне алдына қарсаңыз, бірінші, екінші, үшінші, төртінші. Мынау дәл Word тамын ұқсас екен. Лист өтіп болдық. Line break, берді өттік. Суретті көрдік, әйді көрдік. Әй деген жалғаным, яғни unsure дегеннен арылған, алынған қысқартып. Одайын HTML-дарда attribute болады. Бұны келер сағат дөтеміз. Одан кейін мұны бірнеше түрлі жазылады. Біреу мұнандай болды, біреу бұлай болды, енді біреу бұлай әуелгі нұсқасында. Бұларды шатастырып алмауымыз керек. Көп сандысы мұнау бойынша жазылады. Мысалы, H1 болса H1, H6 болса H6 деп бүйтіп аяқтайды. Ал сурет және мына BR деген ұқсамайды.
Энди өздөрүңүз жазып сынап көрүңүздөр.